2018 жылдың 5 айында Қазақстанда жол-көлік оқиғалары салдарынан 225 адам көз жұмды. Бұл туралы Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің ресми өкілі Алмас Садубаев брифингте мәлім етті. Биылғы 5 айда жаяу жүргіншілерге қатысты 2418 жол-көлік оқиғасы тіркелген. 225 адам қаза тауып, 2340 адам жарақат алды. Өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда жарақат алғандар саны 7,9%-ға төмендеді, деді Алмас Садубаев. Сонымен қатар ол министрлік жол үстіндегі қауіпсіздік аясында тиісті жұмыстарды іске асырып жатқандығын атап өтті.